Можно тоже, да? Да, можете, в принципе, рассказать так своими словами то, что свой предыдущий опыт. Меня зовут Екин, я 76-го года я. Я с детства, вообще-то, так я заикаюсь. Уланды батыр ел арасында ең мол тараған, қазақ халқының өте қадірлейтін, сүйіп тыңдайтын жырларының бірі. Қазақ СССР ғылым академиясының орталық ғылыми кітапханасы мен М.О. Әуезовтің атындағы Әдебиет және өнер институтының қолжазба қорларында Қобыланды батыр эпосының 30-ға жақын жазбалары списке. Марабай жырлаған нұсқа болса, соңғы текст Марабай мен Мергенбай жырау нұсқаларының біріккен тұтас түрі болатын. 1914 жылы Қазанда город Казань басылып шыққан Біржан Толымбаев нұсқасы да кейбір өзгешелігі болмаса осы текстке өте ұқсас. Марабайда жыр қобыланды, мен қараман екеуінің Қазан ханға аттанатын қатты қуанғаны соншалықты тіпті жылап жібере жаздады. Америкада өте көп адамдар жиналған. Міне қазір Геннадий Геннадьевич Головкин кетіп бара жатыр. Тағы уақытта болатын күйеуінің әке шешесіне иіліп сәлем беріп жатқан сияқты. Тағы да міне басын иіп әке шешесіне ғана емес, туған туысқандарына да бас иіп жатыр. Әрине, бұл қазақтың ұлттық салты. Бүгін мен үйде жүргенімде маған мынадай ой келді. Егер мен Москваға Роман Алексеевичке барған кезімде менімен қандай жағдай болар еді? Ойладым. Бүгін міне уже үшінші күн болды, мен бәрібір әлде де тұтығып тұрмын. Ауыл айтады, үш күнде тұтып барып аяғасын дейді. Ал менде үш күн болды ол. Егер мен Москваға барсам, Роман Алексеевичке барсам, видеороликтен көрдім. Яғни бір үлкендеу енді мысық темірдің үстімен былай айналып кетіп бара жатыр екен. Одан кейін көрген бір кісі отыр үстінде сары футболка киіп алған екен, соны мына арқа жағында бір қара тиін жүрді. Басымен былай қарасам мияққа қашады, былай қарасам мияққа қашады. Сосын тағы да бір қысқаша бір видеоролик көрдім. Ол жерде бір кісі ылғал асфальтта екі құрбақаның төбелесіп жатқанын түсіріп алыпты. 8-ге дейін мен сол жақта жұмыс істеймін. Яғни мен ол жақта күні түні қонамын. Өйткені мен таң алдында 8-де есікті ашып қою керекпін. Өйткені кейбіреулер таң алдында 8-де келеді, кейбіреулер 8:30-да, 9-да келеді. Яғни менің жұмысым таң алдында 8-де ашып қою керекпін да, кешке 7-де, 8-де есікті жауып іліп қойып, сол жақта қону керекпін.